Сәлем достар, мамандықтың бәрі жақсы бағдарламасы Ақтау қаласындағы нөмірі 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде мен бүгін өзімді өрт сөндіруші ретінде сынап көремін. Өнші, саптал, сейіл, тіктор, азар ортаға. Капитан Мырза жеке құрам сапқатырлығызды баяндап тұрған аға инжин аға лейтен Кенжіғалиев. Еркін тұр. Жұмыс уақыты басталғаннан кейін өрт сөндірушілер формаларын киіп сапқа тұрады. Бөлімше басшысы олардың құрамын, жұмыста кім бар жоғын тексеріп алғаннан кейін өрт шараларында әрекет ету бойынша теориялық оқу сабақтары басталады. Біз қазір өрттегі шешуші бағыт жайлы сабақ өтейін деп жатырмыз. Ендеше бастайық. Сабақ өтіп отырған кезімізде дайындық дабылы соғылды. Өрт болған кезде де дәл осындай. Бірінші мөсібі, сіз түсініп шақырту қабылдадым. 16-шы анаудан 59-шы үй, 1-ші қабат. Жедел қоңырау келіп түсті. Қазір барлығымыз киініп жатырмыз. Енді өрт шыққан жерге аттанатын боламыз. Дабыл қағылған бойдан өрт сөндіруші сарбаздар шапшаң қимылдап арнайы киім киюге кірісті. Жалпы қоңырау берілген бойдан команда 25 секундтың ішінде киініп үлгеруі қажет. Ал жалпы құрам 1 минутта толықтай дайын болып, көлікте қызыл жалын шыққан аймаққа жол тартуы қажет. Өрт сөндірушілердің киімдерінің салмағы 20 келі. Оған қосымша, егер тыныс алу мүмкін емес ғимаратқа кірген жағдайда қосымша кислород 15 келі. Күннің аптап ыстығында 35 келі салмақты көтеріп жүру оңай емес. Дайындық дабылынан кейін сабақтарды практикалық, яғни тәжірибелік бөлімі басталды. Бізде өрт тактикалық жаттығу сабақтары басталайын деп жатыр. Сәттілік маған. Осы өрт сөндіру бөлімі қарамағында 6 шақырым жерге дейінгі аумаққа қызмет көрсетеді. Қызыл жалын орын алған жерге ең ұзақ дегенде 8 минуттың ішінде жетулері қажет. Норма солай. Өрт болған жағдайда мынадай өрт оқпанымен су шашып, өрт сөндірушілер қызыл жалынның алдын алады. Мына арқан өзін-өзі құтқару арқаны деп аталады. Әрқашан өрт сөндірушілердің жанында жүреді. Қазір өрт сөндірушілер осы арқан арқылы 4-ші қабаттан түсетін болады. Қасымда мен Ұлықбек тұр. Ұлықбекте айтыңызшы, осы арқан арқылы мысалға қандай жағдайлар болды? Осы арқанмен бізде 32 шағын ауданында қоңырау түскен. Сол жерде вызов болып барып, сол кезде бір 11-ші қабаттан осымен түскен. Өз-өзіңізді осылай арқанмен түсіп құтқарып қалдыңыз, иә? Иә, өз-өзін құтқарып қалмасын. Жалпы қорқыныш сезімі, үрей, мысалға арқан шешіліп кетеді деген сияқты ондай ойлар болмай ма? Жоқ, бізде жұмыста осындай күнде осындай оқу жаттығу өтеді. Сондықтан біз үйреніп қалғанбыз бұны. Сіздердің жалпы мамандықтарыңыз нағыз, қалай айтса болады, бір дәрігерлермен тең сияқты адамның өмірін құтқаратын нағыз ардақты мамандықтардың бірі ғой, шын айтқанда. Қазір біздің өрт сөндірушілеріміз оқу жаттығу сабағында өзін-өзі құтқару арқаны арқылы төменге түсейін деп жатыр. Алдарынан күтіп алуға кеттік. Арқан жіптің көмегімен төменге түсу негізінен жақсы физикалық дайындықты, ептілікті қажет етеді. Сол себепті мен тәуекелге бармай, оларды төменде күтіп алдым. Өрт сөндірушілер 90-на бір рет, яғни 3 айда осындай жылу түтін камераларында емтихан сынақтарын тапсырады. Мұнда барлығы сенсорлы. Қарап отырсаңыздар, мысалға осы кнопкалар арқылы осындай бөлмедегі шуды беруге болады. Сонымен қатар әртүрлі жарық, өрт және де дауыстарды осындай кнопкаларды басу арқылы беруге болады. Мысалға бір сенсорлы экрандағы шуды басып көрейікші, шу имитациясын. Міне барлығымыз естіп тұрмыз. Мұнда ғимарат қираған кездегі немесе өрт болған жағдайдағы дауыстарды естуге болады. Осындай шынайы жағдайларда өрт сөндірушілер емтихан тапсырып дайындалады.
жылу түтін камераларындағы сынақтан мен де өтіп көремін деп шештім. Түтін жылу камерасынан шығып келдім. Сезімдерімді айтып жеткізе алмаймын. Өте қиын, қараңғы, неше түрлі қорқынышты дауыстар. Менің достарыма рахмет, мені алып жүрді. Ештеңе көрінбейді. Түрмеде көрініп тұрған шығар, терлеп кеткенмін. Дауыстар әсіресе қорқынышыммен, қалай айтса болады. Қорқынышыммен бетпе-бет қалдым. Жеңдім деп ойлаймын. Біздің Мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде 15 техника бар, оның 6-ы негізгі, 5-і көмекші арнайы және көмекші техникалар жабдықталған. Жалпы көліктер әрдайым дайындықта тұрады. Су, яғни вакуумны жұмыс атқарғандықтан көліктер ауасын жібермей ұстап тұрады. Новый техникаларына бірінші Мамандандырылған өрт сөндіру болғандықтан. Сразу келеміз, оқиға орнын жалпы біліп алып, диспетчердің яғни байланыс бөлімінен біліп, содан кейін оқиға орнына 1 минуттан аспайтын уақытта шығып кетеміз. Бүгін біздің номері 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру орталығындағы бір күніміз аяқталды. Мен жаңа мына өрт сөндіру баллонымен жанып жатқан өртті өзім бірінші рет өшіріп көрдім. Керемет сезім. Бүгінгі күн босқа өткен жоқ деп ойлаймын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар, құрметті көрермендер.